Сәлеметсіңдер ме, балалар? Жансүгіров колледжінің математика пәнінің оқытушысы Иса Рауан. Бүгін сіздермен өтетін тақырыбымыз конус, қиық конус және олардың қималары тақырыбы. Енді сендерді бағалау критерийімен таныстырып өтем. Сабаққа қатысуы WhatsApp, Telegram, Zoom арқылы 10 балл. Өз ой пікірін білдіру 20 балл, үй тапсырмасын уақытылы өткізу 20 балл, ғылыми көзқарасын білдіру 10 балл, және материалды толық меңгеруі 20 баллды құрайды. Сабақтың мақсаты конус, қиық конус және олардың қималары элементтерін білу, есеп шығару барысында қолдану. Енді конустың жалпы қасиеттеріне көшсек, конус дегеніміз тік бұрышты, үш бұрышты катетінен айналдырғанда шығатын фигура. Конус негізінен пирамидаға ұқсайды, бірақ пирамиданың табанында көп бұрыштар жататын болса, конустың табанында дөңгелек жатады екен. Яғни, АО катетін айналдырғанда конустың табаны деп аталатын дөңгелекті сызып шығады. Конустың табан жазықтығы SO өзіне перпендикуляр, яғни перпендикуляр дегеніміз 90 градус жасап қиылысады. Бізде SO және OA тік бұрышты үш бұрыштың катеттерін беретін болса, SA бізде гипотенузасы болады. Яғни конус тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы өзінен айналдырғанда конустың бүйір бетін сызып шығады екен. Табан шеңберінің кез келген нүктесінен S төбесімен қосатын кесінділердің проекциялары тең, сондықтан олар өзара тең кесінділер. Бұл кесінділер конустың жасаушылары деп аталса, конустың бүйір беті конустық бет деп аталады екен. Балалар, енді сендерді конустың қималарымен таныстырып өтейін. Жалпы, табаны дөңгелек және биіктігінің табаны дөңгелектің дәл центрына түсетін конусты тік дөңгелек конус деп атайды екен. Яғни конус дегеніміз грек тілінен аударғанда қарағай бүршігі дегенді білдіреді. Енді осы конусқа байланысты видеороликпен таныстырып өтейін, осы жерден қималар туралы толық ақпаратпен танысаңдар. Конус қималарын конус пен жазықтықтың ортақ бөлігі болып табылатын фигураларды қарастырайық. Егер жазықтық конустың осы арқылы өтсе, онда қимада пайда болған үш бұрыш конустың осьтік қимасы деп аталады. А, Д, С тең бүйірлі үш бұрышы осьтік қима. А, С, Д, С конустың жасаушылары. А, Д конус табанының диаметрі және С, Б конустың биіктігі. Альфа бұрышы жасаушы мен табан жазықтығы арасындағы бұрыш. Бета осьтік қиманың екі жасаушысының арасындағы бұрыш. Конусты оның осіне перпендикуляр жазықтықпен қиғанда, конустың қимасы табан жазықтығына параллель дөңгелек болады. Егер жазықтық табан жазықтығымен сүйір бұрыш жасап, конустың төбесі арқылы өтсе, онда пайда болған қима тең бүйірлі үш бұрыш болады. Биюші жазықтық конустың айналу осіне перпендикуляр болса, онда қиылысу түзуі шеңбер болады. Егер қиюшы жазықтық конустың айналу осіне көлбе орналасса, оның жасаушысына параллель болмаса және төбесі арқылы өтпейтін болса, қиылысу түзуі эллипс болады. Қиюшы жазықтық конустың осі арқылы өтеді. Бұл жағдайда қиманың табаны конус табанының диаметріне тең бүйірлі үш бұрыш болады. Бұл осьтік қима деп аталады. Ал енді құрметті студенттер, сендер өткен видеодан конустың қималарының не екендігін білдіңдер деп ойлаймын. Келесі бізде қиық конус. Қиық конус дегеніміз конустың табаны мен осы табанға параллель жазықтықпен қиылып шектелген бөлігі. Сендерге жалпақ тілмен айтатын болсам, бұл қиық конус дегеніміз кәдімгі конусты біз екіге бөлген кезде оның жоғарғы бөлігі конус болып қалады да, ал астыңғы бөлігі қиық конус болады екен. Бұл қиық конуста екі жоғарғы табан және төменгі табан деп аталатын екі табан болады. Осы табандардың центрінен, яғни жоғарғы табаннан төменгі табан центріне жүргізілген түзу сызық, бұл
осы конустың биіктігі деп аталады. Қиық конустың бер жағының ауданы, мұндағы қиық конустың жасаушысы және сәйкес түрде табандарының радиустары болады. Енді осы қиық конус туралы толық ақпаратпен келесі видеода таныс болыңдар. Қиық конус және оның элементтері. Кез келген конусты алып, оның осіне перпендикуляр жанама жазықтық жүргіземіз. Бұл жазықтық конус пен шеңбер бойымен қиылса да. Және конусты екі бөлікке бөледі. Бір бөлігі конус, екінші бөлігі қиық конус деп аталады. Бастапқы конустың табаны мен осы конустың жазықтықпен жанасқандағы алынған шеңбері қиық конустың табандары деп аталады. Табаны радиустары қиық конус радиустары деп аталады. Кіші R жоғарғы табаны радиусы, үлкен R төменгі табаны радиусы. Табандарын байланыстыратын кесінді қиық конустың H биіктігі деп аталады. Қиық конустың шектелген конустық бетінің бөлігі бүйір беті деп аталады. Табандарының арасындағы конустық бетті құрайтын кесінділер қиық конустың L жасаушылары деп аталады. Қиық конустың барлық жасаушылары бір-біріне тең. Қиық конусты тік бұрышты трапецияның табанына перпендикуляр бүйір қабырғасы бойымен айналдыру барысында пайда болған дене ретінде қарастыруға болады. Ал құрметті студенттер, өткен видеодан қиық конус туралы барлық ақпаратпен таныс болдыңдар деп ойлаймын. Енді бізде осы қиық конустың бүйір бетінің ауданын қалай табу керек? Сол жайында тақырыбымызды жалғастырайық. Қиық конустың бүйір бетінің ауданы оның табандарының периметрінің қосындысының жартысымен жасаушысының көбейтіндісіне тең екен. Осы формуладан көріп отырғандарындай, S қиық конустың бүйір беті тең болады екен пи жақша ішінде 2 радиусының қосындысы. Бұл жерде үлкен R үлкен табанның радиусы, ал кіші R бұл жерде жоғарғы табанның, яғни кіші табанның радиусы. Біз сонда осы екі радиусты қосып алып, L-а көбейткенде, біз қиық конустың бүйір бетінің ауданын таба алады екен біз. Енді келесі видеодан біз жалпы конустың бүйір бетінің ауданын және толық бетінің ауданын қалай табу туралы және басқа да қасиеттер туралы толық ақпаратты келесі видеодан тамашалайық. Егер конустың табанын қиып алып, бүйір бетін қайсы бір жасаушысының бойымен қисақ, онда конустың толық бетінің жазбасы шығады. Конус жасаушысы катетінен айналдырғанда конус шығатын үш бұрыштың гипотенузасы. Конустың жазбасы дөңгелек табанынан және бүйір бетінің жазбасынан тұрады. Бүйір бетінің жазбасы ұзындығы конус табанының ұзындығына, радиусы конус жасаушысына тең дөңгелек сектор. Конустың толық бетінің ауданы дөңгелек пен сектор аудандарының қосындысына тең. Сектор радиусы конус жасаушысына түбір асты h квадрат қосу r квадрат. Доғасының ұзындығы табан дөңгелегінің ұзындығына тең 2 пи r дөңгелек сектор. Сонымен конустың толық бетінің ауданы мынадай болады. Пи r квадрат қосу пи r түбір асты h квадрат қосу r квадрат. Енді конусқа байланысты видеомен танысып шықтық. Бұл жерде конустың бүйір беті және толық бетінің ауданын қалай табу туралы барлық ақпаратты меңгердік деп ойлаймын. Енді келесі мысалдардан конустың толық бетінің ауданы және конустың бүйір бетінің ауданын қалай табу туралы мысалдармен таныс болайық. Берілген бірінші мысалда S тең BR 20 см, яғни табанның радиусы 15 см, жасаушысы және бүйір бетінің ауданы тең болады екен ауданға. Біз бұл жерден тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасын табу арқылы, яғни конустың жасаушысының ұзындығын, яғни өлшемін тауып алады екен біз. Бізде H және R бұл тік бұрышты үш бұрыштың екі катетін береді.
Біз Пифагор теоремасын қолдану арқылы жасаушысын тауып аламыз, яғни жасаушымыз бұл жерде гипотенузаға тең. Сонда L тең түбір астында R-дің квадраты қосылған H-дің квадраты тең болады. Бізде 25 шыққан екен, яғни жасаушымыз 25-ке тең. Сонда әрі қарай L-ді тауып алдық. Біз формулаға қойған кезде S тең P 25 көбейтілген 15 болады. Сонда 25 пен 15 көбейттік 375 пи шығады екен. Біздің бірінші мысал бойынша конустың бүйір бетінің ауданы 375 пи шықты. Бұл жерде ескере кететін ең басты жайтымыз, яғни біздің Пифагор теоремасын қолдану арқылы жасаушысын тауып алғанымыз. Енді келесі мысалға көшейік. Екінші мысалда конустың жасаушысы 5 см, табанының радиусы 4 см, толық бетінің ауданын табыңыз дейді. Біз осы жерден S тең PRL қосылған PR квадрат формуласын қолданамыз. Жоғарыда берілген мәндерді осы формулаға қойған кезде, біз конустың жеке-жеке табаны мен жасаушысының аудандарын тауып аламыз. Және осы екі ауданды қосған кезде, конустың толық бетінің ауданын табамыз. Яғни бізде шыққан мәніміз 20 пи қосылған 16 пи, тең болады 36 пи сантиметр квадратқа. Формула бойынша есепті түсіндіріп кететін болсам, біз пидің өзін жаздық, яғни S тең пидің өзін жаздық, R-ға 4 сантиметрді қойдық. Ал L дегеніміз бұл жерде жасаушысы 5 сантиметр. Қосылған пи қайтадан R-дің квадраты. Бұл жерде радиусты квадратта баламыз. Осы бойынша мәндерін қойып есептеген кезде пи көбейтілген 4 көбейтілген 5 қосылған пи және 4-дің квадраты. Осы бойынша 20 қосу және 16 пиді алған екенбіз. Жалпы сендерге есепті қалай шығарғанымыз және қалай есептегеніміз түсінікті деп ойлаймын. Енді біз осы сабақ барысында, сабақтың басында қойған мақсатымызға жеттік деген сенімдемін. Яғни конус, қиық конус және олардың қималарын атап өттік, таныстық, элементтерін білдік және оларды есеп шығару барысында қолдандық. Енді сендерді үй тапсырмасымен таныстырып өтейін. Осы суретте берілген конус бойынша конустың негізгі элементтерін өздерің жазып белгілеп шығасындар. Яғни M нүктесі конустың төбесі болатын болса, О қай жері болады, M, A, M, O сияқты әрбір элементтерін өздерің бүгінгі сабақ бойынша қорытындылап жазып шығасындар. Ал құрметті студенттер, сабақты көңіл қойып тыңдағандарың үшін рахмет, зейіндерің ашылсын. Келесі сабақта аман-есен жүздескенше күндерің сәтті өтсін.